Кезектен тыс президенттік сайлауға кандидат ретінде ұсынылған 6 үміткер сайлаушылардан қол жинауға кірісті. Олары келесі аптаның жұмасына дейін заңнамада көрсетілген қолды жинап, кандидат ретінде тіркелу керек. Сонымен қазір саяси науқанға қатысуға ниетте қанша үміткер қалды, оны орталық сайлау комиссиясынан тікелей қосылымға шыққан тілшіміз Асылбек Даниярдан білейік. Асылбек, тізгін өзіңізде. Рахмет, Гүлназ. Орталық сайлау комиссиясының ақпараты бойынша 20 қарашада өтетін кезектен тыс президент сайлауына тек қана бір ғана үміткер рұқсат алды. Ол халықтық коалиция атынан ұсынылған Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасы. Одан бөлек президенттік кандидатқа үміткер ретінде ұсынылған 6 адам сайлаушылардың қолын жинауға кірісіп кетті. Ол ауыл партиясы атынан Жигули Дайрабаев, Аманат кәсіподақтар достастығы атынан Мейрам Қажыкен, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы атынан Нұрлан Әуесбаев, кәсіби әлеуметтік жұмыскерлердің ұлттық альянсы атынан Қарақат Әбден, халық демографиясы қоғамдық бірлестігі атынан Жұматай Әлиев және Қазақ аналары дәстүрге жол бірлестігі атынан Салтанат Тұрсынбекова. Сондай-ақ кешке футбол жанкүйерлерінің Қазақстандық лигасы республикалық қоғамдық бірлестігінің ұсынылған Бақыт Жаңабаевтың кандидатурасы президенттікке үміткерлерге қойылатын сәйкестікті тексерілетін болады. Ал орталық сайлау комиссиясы 3 бірдей үміткерді президенттікке кандидат ретінде тіркеуден бас тартты. Ол Талғат Ерғалиев, Қазақстан құрылысшылар одағы атынан, Хайрулла Ғабжалилов, Уралмандардың Асар бірлестігі атынан және Фатима Бизақова, тәжірибелік психология республикалық қоғамдық бірлестігі атынан. Бұдан бөлек комиссия Мұқалмас қоғамдық бірлестігі атынан ұсынылған Нұржан Әлтаевтың сәйкестігін белгілеу рәсімін уақытша тоқтату туралы шешім қабылданды. Мендегі бар ақпарат осы. Егерде орталық сайлау комиссиясы өзге де ақпараттар ұсынып жатса, ақпараттың алдағы шығарылымында бөлісетін боламыз. Гүлназ, сөз өзіңізде. Рахмет, Асылбек, олай болса өзіңізден жаңалық күтеміз.